алған сыңайлы, ал қазір Ақжайық командасы болса әзірге қорғаныста, енді мен шабуға шығып отыр. Денис Главина мен Азат Ерсәлімов. Ерсәлімовтің асырған пасы және бірінші болып Дурович қазір Ақжайық командасын алға шығарып отыр. Күтпеген жағдай және екінші голын бүгінгі кездесуде соғып отыр. Оралдық команданың шабуылшысы бұл жолы тағы да бой алдырды. Сонымен кездесудің 57-ші минутында Марко Дурович өз командасын тағы да алға шығарды. Айбалаңына көтерілген допты бірінші болып Константин Дученко жеткен. Берік Айтпаевпен допқа таласты. Оның қақпаға бағыттаған соққысы қақпа маңдайша бағанасынан кері қайтты және сол допқа бірінші болып Марко Дурович жетіп отыр. Черногориялық шабуылшы дубль авторы атанды.